Жаңалықтарымызды жалғастыра түссек, үздік 30-тыққа апарар 100 нақты қадам осы тақырыппен күні кеше Кентау қаласында көшпелі кездесу жиыны болып өтті. Онда елбасының қазіргі саясаты мен болашаққа ұстанған ұстанымы тақырында ой қозғалды. Сондай-ақ отбасындағы басты тәрбиенің де құндылықты екендігі назарға алынды. Көшпелі жиынның басы қасында болып қайтқан тілшіміз тарқатады. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жуырда 100 нақты қадам Қазақстан Республикасының дамыған мемлекеттерінің 30-дығына кіру жөндегі жоспарын жариялаған болатын. Оның алғашқы 15 қадамы мемлекеттік қызметкерлерге арналған. Бұл жайында Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметтер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің оңтүстік Қазақстан облысы бойынша департаментіне келген мамандар толықтай түсіндіріп өтті. Бүгін бұл жерде мемлекеттік қызметшілер, сонымен қатар жалпы отбасына жауап беретін, демографияға жауап беретін мамандар қатысты. Өйткені біз бүгін 100 нақты қадамда мемлекеттік қызметшілердің ғана, тек мемлекеттік қызметші мамандығы ретінде ғана қараған жоқпыз. Сонымен қатар ғаламат қоғамдық бірлестігімен қосылып келіп отырмыз. Ондағы миссия осы отбасында да парасыз мемлекет құру үшін үлкен жұмыс жасау керек екендігі айтылған. Және елдің экономикасын дамытуға да, елді көгертуге де ең қатысты мәселе осы отбасынан басталады. Яғни мемлекеттік қызметші, ол мемлекеттік қызметші бір, екіншіден ол отбасының мүшесі, ол ата-ана, ол аға, ол біреуге қарындас. 100 нақты қадам елімізге 2050 стратегиясын жүзеге асыру мен Қазақстан мемлекеттілігін нығайтуға, жолдан адаспауға, күрделі кезеңнен сенімді өтуге жағдай туғызатын, беріктік қорын жасап беретін болады. Сондай-ақ алқалы жиында отбасы адам ғұмырының тірегі ғана емес, қоғамның да басты негізі екендігі де сөз болды. Отбасы мәртебесін көтеру, неке және отбасы құндылықтарын насихаттау, қоғамның гендерлік көзқарасын арттыру бойынша осы жобаны біз бірлесіп департаментпен бірге отбасы мәселесін насихаттаумен шығып жатырмыз. Енді өздеріңізге белгілі, қандай бір заманда болмасын, қандай бір ұлт болмасын, қандай бір жұмыс болмасын, ең бірінші осы елге, өзіміздің елімізге, өзіміздің жерімізге қызмет жасау үшін ол бірінші келешегімізге дұрыс тәрбие беру. Жоспардың негізгі мақсаты аурулардың сыртқы белгілерін сылап-сипап қою емес, оларды жүйелі емдеу болып табылатын қоғам мен мемлекетті түбегейлі қайта өзгертуге негіз қалайды. Аталмыш жиында жан-жақты талқыланған жоспарға өз ойларымен бөліскен Кентау қаласының ардагерлер кеңесінің төрағасы Мұрат Абдуллаев пен әжелер алқасының төрайымы Салтанат Атабекқызы да өскелең ұрпаққа елбасы бекіткен жоспардың жүйелі әрі жарқын болашаққа жетелейтін құжат екендігін жеткізді. Жанна Алимбаева, Бәкен Нарбайұлы, Тұран, Түркістан.